Тараздық полицейлер «Стоп трафик» жедел профилактикалық шарасы барысында жеңгетайларды әшкер етті. Рейттің бірінші күні полиция қызметкерлері қыздарды жезөкшелікпен айналысуға тартқан бретонды ұйымдастырған 40 жастағы жергілікті тұрғынды ұстаған. Аталған дерекке қатысты бүгінгі күні Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 309-ші бабы бірінші бөлігі бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары басталды. Ұсталған азамат кінәсін толық мойындаған, сондай-ақ 11 адам Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 449-ші бабы бірінші бөлігі қоғамдық орындарда тиісу бойынша әкімшілік жауапкершілікке тартылған. Ал жеңгетай санаты бойынша бір адам және жезөкшелікпен айналысқан үшін үш әйел есепке алынып, ол бойынша профилактикалық жұмыстар жүргізілуде. Жамбыл облысында стоп трафик жедел алу шарасы басталды. Рейттің бірінші күні Жамбыл облысының полиция қызметкерлері жезөкшелікпен айналысуға арналған притонды ұйымдастырған 40 жастағы жергілікті тұрғынды ұстады.